Бүгінгі біздің жас кәсіпкермен сұхбат айдарының қонағы Жанымханова Айдана Ерболқызы. Бүгінгі біздің жас кәсіпкермен сұхбат айдарына қош келдіңіз. Көрермендерімізге өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Баршаңызға сәлем. Менің есімім Айдана Жанымханова, жасым 25-те. Осы Үржар ауданында Абай орта мектеп лицейін бітіргенмін. Семей қаласы Шәкәрім университетінің архитектура құрылыс мамандығын бітіргенмін. Тұрмыстамын, бір балам бар. Өте жақсы. Кәсіппен айналысу қалай келді ойыңызға? Жалпы ойлаймын, көп қыз келіншектер декретте отырғанда келеді деп ойлаймын бизнеске. Себебі декреттік демалыста отырған кезде бір нәрсемен айналысқым келіп, солай бір жастармен бірге бір сарында жүргім келіп, солай үйде отырғанда мен осы гель шар дейміз ғой, әуе шарларына қызықтым. Біраз алып көріп, үйден бастап көріп, басында үйде жасадым, себебі баламен отырған себепті. 2021 жылы келген болатын бұл бизнеске. Клиенттерді Инстаграм арқылы реклама жасап, солай шығарып отырдым. Инстаграмға өзімнің жұмыстарымды шығарып отырдым. Содан 2022 жылы осылай офлайнға шығу ойыма келді. Офлайн осылай бутик ашып, все для праздника деп, яғни мерекелік заттардың товарларын алып, осылай гелдік шарлар жасап, және гель шардың жанына қосымша ростовые куклы дейміз ғой, ростовые мишкалар, Тедди, Омка деген соларды қосып, осылай бизнес жасап отырған жайым бар. Ең бірінші заказыңыз есіңізде ма? Иә, әрине. Ең басында енді қол үйренбеген, көп нәрсені білмейсің, жасаған кезде әрине басында өте минустар болады, шарлардың жарып алу деген нәрсе болады, дұрыс сүрлемей қалу, ұшпай қалу деген әрине болды. Басында бір жарым айдай жүрдім, үйрен алмай, қиыншылықтар болады әрине. Содан ақырындап тәжірибемен келді. Көрермендерге айтып өтсеңіз, қаржылық сауаттылық пен салық бойынша есеп беруді қалай жүргізу керек? Қаржылық сауаттылық әрине әр адам ол ойынша өз есептеп білмейді әрине. Оны курстар өту арқылы, сабақтар өту арқылы үйрену керек деп ойлаймын. Себебі әрбір кәсіпкерге қаржылық сауаттылық өте маңызды. Себебі кіріс шығысты есептеу керек. Әрбір өзіңнің товар айналымы дейді ғой, выручка барлығын есептеп отыру керек. Себебі қаржылық сауаттылықсыз ешқандай плюс, ешқандай өсу болмайды. Ал жаңағы мемлекетке салық жайында, салықты әрине жеке кәсіпкер ретінде ашып төлеп отырмыз, төлеу керек деп ойлаймын. Осы бизнесті ашқан кезде ашуға жұбайыңыз қарсы болмады ма? Жоқ, мүлдем қарсы болған жоқ. Керісінше маған поддержка беріп, әрқашан қолдау көрсетіп отырды, көмектесіп отырды. Қазір осы кәсіп бастайын деп отырған жас буынға қандай кеңес берер едіңіз? Жастарға ең бірінші, менің ойымша, ең бірінші жалдамалы жұмысшы болып жұмыс істеп көру керек. Себебі бір кәсіпкердің саласына барып жалдамалы жұмысшы болып істегенде ол бесплатный университет дейді ғой, сол сияқты. Ол жерде сіз өзіңізді бастық сияқты сезініп, қандай шешім қабылдар едіңіз, мынандай проблема келсе қандай шешім қабылдайсыз, сондай нәрселерде өзіңізге опыт жинау керексіз. Опыт жинағаннан кейін өзіңіздің кәсібіңізді ашу әлде қайда оңай болады. Бұл салада сәл болсын біліміңіз бар болатын болады. Жас маманға алдағы уақытта болатын қиыншылықтарға дайын болу керек. Өзі морально дайын болу керек. Себебі кәсіп бастаған кезде әрине қиыншылықсыз болмайды, минустар болады. Әр қашанда кәсіпкер өзінің бизнесін қалай өркендетем, қалай дамытам, қалай клиентке жаңашылдық алып келіп отырамын, клиенттерге қалай қызықты боламын деген ойда жүру керек әр қашан. Бизнес аштым, болды, менің қалтама енді миллиондар түседі деген ойда мүлдем болмау керек. Қандай нишалар бос? Негізі көбі саудамен айналысып кетеді да. Сауда болғанда киім кешек, аяқ киім деген сияқты да. Ол саудада да негізі табыс бар, бірақ менің ойымша білім саласы негізі бізде қатты дамымаған. Негізі бізде мемлекеттен гранттар бөлініп тұрады жас кәсіпкерлерге. Өздеріңіз білетін шығарсыздар, 2 миллион, 3 миллион, 5 миллион қайтарымды, қайтарымсыз гранттар бар. Пайызбен қайтаратын, пайызсыз қайтарылатын гранттар бар. Негізі жас кәсіпкерлер солай мемлекеттен көмек алып, өздерінің кәсіптерін бастауға үлкен мүмкіндіктер бар. Қандай жоспарыңыз бар осы бизнесті дамыту бойынша? Өзіңіздің осы бизнесіңізді дамыту бойынша? Енді менің салам жалпы мерекеге байланысты, иә, баннер дейміз ғой, фотозоналар жасаймын және соларды бұйырса ары қарай дамытып, жаңашылдықтар
жаңа түрлерін, жаңа фотозоналар алып келу ойымда бар. Тамаша. Сұхбатыңызға рахмет. Рахмет.